Археологиялық зерттеу жұмыстарының нәтижелері тақырыбында республикалық ғылыми-тәжірибелік конференция өтті. Оған тарихшылар мен профессор археологтар қатысты. Онда Сарайшық қаласындағы тарихи орындар мен қазба жұмыстары туралы айтылды. Биыл орта ғасырлық Сарайшық қаласындағы нөмір 3-ші қазбада археологиялық зерттеу жұмыстары жалғасын тапты. Қазба аумағы 2021 жылдан бері қазылып жатқан ғимараттың оңтүстік бөлігінде жалғасып, шамамен 280 шаршы метр алаң қазылды. Осы кезге дейін бұл нысанда 9 бөлме мен бірнеше дәліз ашылған. Қазбадан табылған қыш ыдыстар ішінде хорезмдік сұр қыш ыдыс сынықтары көп кездесті. Археологиялық қазба жұмыстары барысында табылған тиындар, кір тасы, керуен қоңыраулары және өзге жәдігерлер Сарайшықта саудагерлер, саяхатшылар тоқтаған орын деуге негіз береді дейді зерттеушілер. Өте биылғы қазба жұмыстары өте нәтижелі болды. Көптеген жәдігерлер мен жәдігерлер шықты. Сонымен бірге көптеген бөлмелер менен құрылыс объектілері анықталды. Бұл қазба жұмысы келесі жылы бізде Сарайшық мекенінде бүкіл дүниежүзілік Қазақстан құрылтайы өтеді. Қазақтарының осы құрылтайға дайындығы ретінде жүрді. Сонымен бірге реставрация жұмысы жүргізіп бұл жерде қақпа салынды, сонымен бірге бірнеше үйлердің орны қалпына келтірді. Қазба барысында 4 адам жерленген орын анықталды. Бірінде адамның бас сүйегі солтүстікке қарап жерленген, мүрденің жамбастан төмен қарай бөлігі, яғни аяқ сүйектері жоқ болып шықты. Тағы бір жерленімде мәйіттің оң жақ қырымен жатқызып, аяғы және қолдары бауырына жиналған адам жерлеу әдістері Сарайшықта бұрынғы кездесетін әдеттегі жерлеулерге ұқсас емес. Мәйіттердің қасынан тәңіршілік сипаттағы затты айғақтардың табылуы бұл жерде бөлек этникалық діни ғұрып ұстанатын топ жерленген секілді. Конференция барысында тарих пәнінің мұғалімдері оқушылар үшін мол мағлұмат жинақтады. Енді біз өзіміз мектептерімізге барған сәтте осы Сарайшықтан қандай құнды жәдігерлер табылды, соны оқушылармен таныстыратын боламыз. Енді бұл конференция тарихшылар арасында өткенмен, бұны одан да кең көлемде өткізу, оқушыларды көп осындай конференцияға шақыру арқылы өлке тарихымызды оқушылардың бойына сіңіру мақсатында болашақта бұдан да кең көлемде өтеді деген ойдамыз. Сондай-ақ республикалық ғылыми тәжірибелік конференцияда Атырау облысы тарихи мәдени мұраны зерттеу орталығы Бестерек Ботай тарихи өлкетану музей қызметкерлері жыл ішінде атқарған жұмыстарына шолу жасады. Нұрлыбек Бағыт, Қазбек Айтқалиев, Алмат Мұрат, Махамбет ауданы.